Сәлем достар, бүгінгі біздің пробный сабаққа қош келіңіздер. Бүгінгі видеода мен сіздерге үш шақ, яғни ағылшын тіліндегі келер шақ, осы шақ және өткен шақ жайлы тұрып айтатын боламын. Осы ережені, осы сабақты біле тұра, сіздер ағылшының 50%-ын уже аласыздар. Өйткені бұл бүкіл тақырыптардың негізі және бізге сөйлеуге, жазуға, түсінуге көмектесетін жүйе. Жалпы осы видеоны ең соңына дейін қарайтын болсаңыздар, менің сіздерге тағы да бір дайындап қойған сыйлығым бар. Сондықтан соңына дейін көріңіздер. Біріншіден мен сіздерге өзім тұрып айтып берейін. Менің атым Айдарханов Алиғазы, мен 8 жылдық тәжірибесі бар синхронды аудармашымын, 10 жылға жуық тәжірибесі бар мұғаліммін. Мен Алматы қаласындағы Абылай хан университетінің шет тілдер университетін бітірген болатын, мамандығым негізі ағылшын тілінен басқа тілдерге синхронды аударма. Негізі менің мамандығым бұл лингвистика мен тілдің құрылымымен тікелей байланысты. Көп жылдар бойы бизнес, мұнай, ғылым, технология және тағы басқа көптеген салаларда жұмыс істедім. Бұның барлығы ағылшынмен және қазақ тілімен тікелей байланысты болды. Бұл тәжірибеде менің алғаным екі тілдің арасындағы ұқсастық және айырмашылықтар. Бұның барлығы содан кейін басқа адамдарға бұны түсіндіруге көмектесті мен үшін. Екі тілдің айырмашылығы және ұқсастығын біле отыра, бұның ішіндегі құпияларды, бұның ішіндегі қиыншылықтарды түсіну оңайырақ болып келеді. Содан кейін дәл сол университетте мен магистратураны алдым. Магистратура бізде сол мамандық бойынша болды, бірақ енді оның ең басты бағдары бұл педагогика болды. Яғни сабақ бере алу. Университеттерде, мектептерде сабақ бере алу. Университет бітіргеннен кейін 2018 жылы мен Алматы қаласында өзімнің тілдер мектебін аштым. Бұл жерде бізде ағылшын тілі, қытай тілі, француз тілдері болды. Бірақ өзімнің ең сүйікті, маңызды негізгі бағдарларымның бірі бұл ағылшын тілі болды. 2018 жылы өз мектебін ашқаннан кейін мен өзімнің методикамды құрастыра бастадым. Басында негіз ретінде, бір скелет ретінде батыстың кітаптарын, English File Solution сияқты кітаптармен жұмыс істедім. Алайда кейінірек менің байқағаным олардың көбінесе үлкен халықаралық аудиторияға жасалынуы. Қазақстан, қазақтың аудиториясына жасалған методика жоқтығын түсіндім. Сондықтан тәжірибе жүзінде студенттермен жұмыс істей отыра, мен кейбір керек емес сөздер, нәрселерді алып тастап, бізге керекті, бізге құнды бір ақпарат беретін ақпаратты қоса бастадым. Соның барысында әлі де жақсарып, дамып келе жатқан методика пайда болды. Аудармашы ретінде менің тәжірибем кезінде мен халықаралық ұйымдар, Біріккен ұлттар ұйымы, ЮНЕСКО, Қазақстанның министрліктері және де жеке Қазақстанға келіп атқан кәсіпкерлер, Майк Тайсон, оның ішінде бар әлемге белгілі спортшы, немесе Гаррет Джонстон сияқты ірі-ірі тұлғалармен жұмыс істедім. Солардан өте көп тәжірибе алдым десем болады. Енді достар, сабақтың өзін бастамас бұрын мен сіздерге жалпы неліктен қазіргі таңда ағылшын тіліне сұраныс өсіп жатқан және де біз 11 жыл бойы мектепте оқысақ та неге оны бітіріп шықпайтымыз жайлы мәселені тұрып айтайын және де сол мәселелерді қалай шешуге болатындығын айтайын. Бірінші мәселе бұл теорияның көптілігі және практиканың аздылығы. Жалпы тіл дегеніміз бұл практиканы ұнататын, сүйетін тірі организм деп айтсақ болады. Тілде сөйлеу керек, оны тәжірибеден өткізу керек. Ал мектептерде ең басты жоспар, ең басты мақсат бұл тестті жақсы тапсыру, жақсы баға алу дегенде, бұл жерде тестті жақсы тапсыра алу немесе баға алу деген дағдылар сізге өмірде көмектеспейді. Өмірде сіз ауызша сөйлей алуыңыз қажет және түсіне алуыңыз қажет. Ал 11 жыл бойы бізді оқытатын нәрсе бұл көбінесе сол жазбаша тесттерді жақсы тапсырып шығу. Сондықтан ең бастысы бұл практика болу керек. 11 жыл біз оқып, қайсымыз ағылшынша бір керемет сөйлеп кеттік. Мен өзім де солай мектептен кейін ағылшынды әлі де дұрыс білмей жүретінмін. Бұдан кейін барлық методиканы өзгертіп, түсініп, сөйлеп кете алдым. Содан кейін барып. Бұл бізде бірінші мәселе. Екінші мәселе бұл қазіргі таңда ағылшынның белгілі бір жағына ғана тым көп назардың аударылуы. Яғни, мен сені 3 айда сөйлеп үйретемін дейді. И 3 ай бойы тек қана сөйлеуді үйретуге тырысады. Немесе жазбаша,
немесе тыңдауды ғана үйретемін дейді. Ал тіл дегеніміз бұл бір тұтас жүйе, бұл құрылым. Оның ішінде жаза білу бар, сөйлей алу бар, тыңдау бар, оқи алу бар, және де грамматика бар. Бұның барлығы бір-біріне кедергі келтірмейді. Олар бір-біріне дұрыс методикасы болатын болса, олар бір-біріне көмектеседі. Егер де біз сөйлеп кетуіміз мүмкін, сөйлеп үйренуіміз үшін, көп деген адамдардың мақсаты ғой, сөйлеу үшін. Оны біз жазып үйренген кезде сөйлеуге үлкен бір серпіліс береді. Жазған кезде біздің ойымыз жинақталады, бір жаңа нәрсе үйренеміз, қайталаймыз. Сондықтан бір ғана дағдыға, ауызшының бір ғана жағына фокус ұстау бұл қате. Үшінші мәселе, біз қазіргі таңда батыстан келіп атқан халықаралық кітаптармен оқып жатырмыз. Әрине, олардың бір өте бір жаман нәрсесі жоқ, алайда оқу процесін ұзартатын, бір нәрсені мұжып, әңгімелеп айта беретін олардың да бір привычкалары бар. Яғни бір тақырып созылып, 2-3 сабақпен беріледі. Алайда бұның қажеті жоқ. Бұл кітаптарда керек емес нәрсе өте көп. Бұның барлығын бірден түсініп, бір тұтас жүйе ретінде, оның барлығын қолдана бастауға әбден болады. Бұл бізге уақытымызды үнемдеуі мүмкін. Оқу материалдарға байланысты тағы бір мәселе, бұның ішіндегі тыңдалымға арналған аудиолар, олар көбінесе табиғи емес. Өте жиі кездестіруге болады, мысалға біз сол аудиоларды тыңдаймыз, ал шын мемлекетке, Америкаға немесе Британияға барған кезде басқа адамдардың сөйлегендерін түсінбей қаламыз. Өйткені бұл аудиоларда жақсылап тұрып фильтрациядан, сұрыптан өткен аудиолар. Шын өмірде адамдар олай сөйлемейді. Мысалға, қазақ тілін сіз үйренетін болсаңыз, аудионың ішінде сәлеметсіз бе, сәлеметсің бе, сенің қалың қалай, менің қалым жақсы, ал сенің қалың қалай деген диалогтарды шын өмірде кездестірмейсіз ғой, өзіміздің мемлекетімізде. Дәл солай. Бұл жерде үйренген кезде бірден табиғи ағылшынмен тыңдап үйренген абзал негізінен. Төртінші мәселе. Ағылшын тілінде белгілі бір тақырыпты түсіндірген кезде, кез келген пәнде, мұғалімнің уақыты түсіндіруге өте көп кетіп қалады. Мысалға, мен бір тақырыпты 40 минут бойы түсіндіруім мүмкін. Сіздердің отыратын мысалға 1 сағаттың ішінде 40 минут уже жоғал деп айтсақ болады. Ал мен айтып кеткенімдей, тіл практиканы жақсы көреді. Сондықтан өзіміздің құнды уақытымызды практикаға арнаған дұрыс. Бұның барлығы да шешіледі, бұл мәселелердің барлығын шешуге болады. Енді достар, осы мәселелерді есепке ала отыра, өзімнің тәжірибемді есепке ала отыра, мен сіздерге арнайы курс жасап қойдым. Бұл курс жаңағы мәселелерді қалай шешеді? Біріншіден, теория көп, практика аз дегенді. Біздің курста 80% практикаға назар аударылған. Яғни сіздердің сөйлеуіңіз және түсінуіңізге көп орын, көп уақыт беріледі. Екіншіден, сіздердің қолданатын материалдарыңыз барлығы да қызықты және де табиғи. Жаңағы айтып кеткенімдей, өтірік аудио дегендер болмайды, тек қана адамдардың қалай сөйлейтіні, соған біз бірінші күннен бастап үйрене бастаймыз. Бұл курстың ішінде керексіз ақпарат жоқ. Ең негізгі сіздің уақытыңызды үнемдейтін ақпарат. Мысалға, ағылшын тілінде 12-16 уақыттың формасы бар дейді. Бұның барлығы сізге керек жоқ. Сөйлеуге, жақсы керемет сөйлеуге сол 5 форма ғана жеткілікті. Сол 5 форманы біз жақсылап жаттап алсақ, түсініп алсақ, біздің сөйлеу процесіміз тезірек болады. 12 форманың барлығын жаттап, отырудың қажеті жоқ. Ағылшын тілінде барлық сөзді, сөйлемдерді жаттаудың да қажеті жоқ. Кез келген тілде сөйлей алу үшін бізге бір 2000-3000 сөз жеткілікті. Қазірдің барлығы көп сияқты көрініп тұр, бірақ бұл ағылшынның кішкентай ғана процентін құрайтын сөздер. Яғни біз тек қана бізге құнды керекті ақпаратқа фокус ұстап отырамыз. Дәл осы методиканы қолдана отыра, менің студенттерім өздерінің мақсаттарына жетіп жатты. Мысалға алдында менің Диляра деген студентім Чехиядағы Прага университетіне түсті. Яғни керексіз нәрсенің барлығын алып тастап, практикадан өткізу өзінің бір оң нәтижесін береді. Екіншіден, бұл курс интенсивті. Яғни созылмаған.
сіздер аптаның ішінде 5 күн бойы ағылшынмен жұмыс істеп отырасыздар. Яғни біз өзімізді ағылшынмен қоршайтын боламыз. Бұл біріншіде сіздердің уақыттарыңызды үнемдейді. Яғни курсты тезірек бітуге болады, және де тиімді. Біз күнделікті ағылшынға 20 минуттан, 1 сағаттан уақыт бөліп отырсақ, 2 айдың ішінде сіз результатқа жетпейді деп ойлайсыз ба? Әрине жетесіз. 2 ай бойы сіз күнделікті ағылшынға байланысты бір заттар істеп отырасыз. Және сізді де мұғалімдер, кураторлар осы курс бойы жүргізіп отырады. Мысалға, менің студенттерінің бірі осы интенсивті курстан өтіп, 0 деңгейінен бастап, өзіне керек деңгейге жетіп, Дубайдағы ресторанға бармен ретінде жұмысқа кірді. Бұл оның өзі мақсаты болатын. Келген кезде мен осындай Қазақстанда бармен болып жұмыс істеп жатырмын, енді Дубайға барым келеді, ол үшін маған ағылшын керек деді. Бұл мақсатына жетті, біз уақытын үнемдедік и тиімді нәтиже бердік. Үшіншіден, жаңағы мұғалімдердің уақыты тым кетіп қалады деген сұраққа түсіндіре алатын және сіздер өздеріңіз көре алатын сабақтарды біз алдын ала видеоға жазып қойғанбыз. Бұның барлығын мен өзім түсіндіремін. Әрбір тақырыпты таңдап, сіздерге оңай түсінікті тілмен жеткіземін. Бұл видеоны сіз үйде қарауларыңызға болады. Баяу көресіз ба, артқа жылжытып көресіз ба, немесе тез қарап шығасыз ба, өздеріңіз білесіздер. Яғни сіздер басқа адамдарды күтпейсіздер, басқа адамдардан озбайсыздар. Ал енді практикаға келген кезде, куратормен сөйлескен кезде, сіздер енді теориялық білімнің барлығын біліп, тек қана тәжірибеленесіздер. Сөйлесесіздер, тыңдайсыздар. Яғни мұғалімді бүйтіп тыңдап отыратын уақыт болмайды. Тек қана жұмыс. Сондықтан бұл курс сіздің уақытыңызды жақсы үнемдеп отыр. Біз курсымызды 3 деңгейге бөлеміз. Бірінші, екінші және үшінші. Бірінші деңгей бұл бастапқы деңгей. Elementary және Starter деңгейлері. 2 айдың ішінде сіздер осы 2 деңгейді алып, қарапайым тақырыптарда сөйлеп, уже грамматиканың ең негізгі тақырыптарын түсіне аласыздар. Ортаңғы деңгейден жетесіздер. Екінші деңгей сол ортаңғы деңгейден басталады және сіздерді толығымен ағылшын тілінде сөйлеп, барлығын түсінуге мүмкіндік беретін advanced деңгейіне алып барады. Бұл деңгеймен сіз кез келген жұмыс ала аласыздар, кез келген позицияға кіріп, кез келген оқу орнына бара аласыздар, IELTS-қа да дайындала аласыздар. Екінші деңгей бізде 4 ай жүреді. 6 айдың ішінде сіздер ағылшынды толығымен біліп шығасыздар деген сізге гарантия беремін. 6 ай тілді үйренуге әбден жеткілікті. Егер де оның барлығын дұрыс істейтін болсаңыздар. Үшінші деңгей бұл қосымша курс. Егер де ары қарай білімдеріңізді жетілдіремін десеңіздер, адвансттан ары қарай сіздер практикадан өтетін боласыздар. Сөйлеу, тыңдау. Бұл курс бізде қосымша курс 2 ай жүреді. Курстың құрылымына келетін болсақ, жаңа айтып кеткендей, біздің курс күнделікті сізді ағылшынмен жанастырып отырады. Дүйсенбіден бастап, жұмаға дейін. Жұма күні бізде әрбір жұма сайын, әрбір аптаның қорытындысы ретінде біз тест жасап отырамыз, экзамен жасап отырамыз и барлығын бекітіп отырамыз. Яғни пятница жұмаға дейін бізде теориялық, практикалық білімнің барлығы болады, біліміміздің барлығын жинақтайтын күн жұма болады. Яғни әрбір аптадан кейін, жаңа тақырыптан кейін сіз білімдеріңізді бір жерде жинақтап, қорытындылап отырасыздар. Ал сенбі және жексенбі күндеріне, демалыс күндеріне сіздерге кітап оқуға, немесе кино, сериал қарауға тапсырмаларымен беріп отырамыз. Оның барлығын келесі апталарда талқылап отырамыз. Сонда сізде тек қана 5 күн емес, демалыс күндерде ағылшынмен тікелей байланысты болып тұрады. Курстың нәтижесінде сіздер ағылшын тілінде тек қана сөйлеп, немесе түсініп қана қоймай, әр түрлі біздің тақырыптар, салалардан көптеген білім аласыздар, өйткені біздің талқылайтын тақырыптарымыз өміріміздің әр түрлі бөліктеріне байланысты болады. И бұл курс сіздің уақытыңызды біріншіден және де ақшаңызды үнемдейді. Яғни курс 1 деңгей, 6 айға жарты жылға созылмаған, 2 айдың ішінде тиімді бітіретін боласыздар. Бұл курс кім үшін арналған? Жалпы ағылшын тілінде сөйлегім келеді және түсінгім келеді деген адамдарға. Екіншіден, жұмысымда повышение алып, жаңа жұмысқа өткім келеді деген адамдарға арналған. Ағылшын тілінің мамандарына,
өздерінің кәсіби білімдерін арттыруға, немесе студенттер магистратура, болашаққа тапсыруға, IELTS тапсыруға сіздер в любом случае осы негізгі курстан өтіруіңіз қажет. Яғни бұл курс шектелмейді, барлық адамдарға келеді. Оның аты General English, яғни жалпы ағылшын тілі. Қай жеге барсаңыз да, бұл білімдер сізге барлығы да керек болады. Және де жаңағы айтқан мәселе, мұғалімнің уақыты тым көп кетеді деген мәселе. Біздің курста біз американдық Flipped Classroom деген техниканы алдық, методиканы алдық. Flipped Classroom дегеніміз бұл төңкерілген класс. Яғни төңкерілген класс дегеніміз не? Дәстүрлі класта мұғалім түсіндіреді, уақытының барлығын өлтіреді, студент барып практиканы үйде өзі жалғыз жасайды. Кейбір кезде түсінбейді, білмейді, кімнен сұрарын білмейді. Төңкерілген класта жаңағы теориялық жағы, мұғалімнің түсіндіретін жағы видео онлайнмен беріліп отырады. Яғни ол сіздің уақытыңызды үнемдейді. Әр адам өзінің ырғағымен асықпай көрсек те болады, немесе тез жылжытып өтсек те болады. Ең бастысы ол өзінің уақытын үнемдейді, және де оның түсінігі жоғары болады. Ал енді класта мұғаліммен кездескен кезде тек қана практика болады. Біздің курста да дәл солай. Сізге түсіндіретін нәрсені мен өзім түсіндіремін видеода, түсінікті, қолжетімді оңай тілмен, қазақ тілімен салыстыра отыра видеода барлығын көрсетіп түсіндіремін. Ал практика, куратормен өтетін практика, сөйлеу және түсіну, бұның барлығын тәжірибелеу, тек қана соған уақыт бөлінеді. Өйткені бұған дейін барлығын сіз тыңдап біліп қойғансыз. Енді сіздер бір сағат бойы жаңағы куратормен сөйлесіп отырасыздар. Бұл курста сабақтарды түсіндіруді теориялық жағын өзім жүргізіп отырамын, ал сөйлеу практика жақтарын сіздерді кураторлар қолдап отырады. Курс бойы сол кісілер сіздерді жүргізіп отырады. Курсқа қатысты барлық сұрақтар, сабаққа қатысты барлық сұрақтарды біз сіздермен бірге талдайтын боламыз. Достар, жаңағы методикамен және жаңағы интенсивті курспен сіздер міндетті түрде нәтижеге жетесіздер. Бұған байланысты мен өзімнің гарантиямды берем, бұл курс өзімнің атыммен істелініп отыр, сондықтан бұл маған өте маңызды. Сапа жағы маған өте маңызды. Ал егер де пресептерге байланысты сіздер барлығын бүкіл біздің тапсырмаларымызды істеп, барлық сабаққа қатысып, нәтижеңізге жете алмай жатсаңыздар, біз сізге толығымен курстың ақшасын қайтарып береміз. Бізге ең маңыздысы бұл сапа. Сіздің нәтижеге жететініңіз ең маңыздысы. Соңына дейін көрген достарыма өз уәдемді орындаймын. Ағылшынды 100% дұрыс жақсы түсінуге арналған арнайы методика жайлы мен видео сабақ түсірген болатынмын. Соны алу үшін менің Инстаграмда директте гайд деп жазсаңыздар, сол сағы сіздерге келеді. Және де достар, жаңағы курс туралы естіген мәлімет ұнап жатса, заявка қалдырыңыздар, біздің менеджерге звандап барлығын түсіндіріп береді. Енді өзіміздің пробный сабағымыздың негізгі тақырыбы 3 шақ. Соны көру үшін біз келесі видеоға өтеміз. Let's go! See you!